Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы. Біз сіздерге қаламызда болатын мәдени шаралар туралы ақпарат ұсынамыз. Алдымен бағдарлама демеушісі туралы ақпарат. Сенім клиникасы гинекологиялық ауруларды диагностикалаудың толық спектрін ұсынады. Соның ішінде гистероскопия әдісі. Бұл гинекологиядағы ең озық және тиімді зерттеу әдістерінің бірі. Гистероскопияны заманауи диагностикалық және терапевтік әдістерді еркін меңгерген жоғары санаттағы мамандар жүргізеді. Заманауи диагностикалық жабдықтар репродуктивті жүйелердің бұзылу сипатын нақты анықтайды. Қосымша ақпарат алу үшін 41 51 51 8 702 267 43 93 нөмірлеріне хабарласыңыздар. Ақтөбе қаласының әкімдігі мен Димаш Али шығармашылық орталығы биыл «Бақытты бала» байқауын екінші рет өткізеді. Байқауға 10-15 жас аралығындағы талантты балалар қатыса алады. Бірінші турдан өту үшін ұйымдастырушылармен байланысқа шығып, өнерпаз өз шығармашылық жолын жазып, екі әннің аудио және бейне қосымшасын жүктеу қажет. Бірінші ән өнерпаздың ана тілінде, екінші ән әлемдік хит болуы шарт. Конкурсқа қатысушылар өз туындыларын 31 мамырға дейін «Бақытты бала» gmail.com почтасына жолдай алады. Байқау Ақтөбеде 10-17 шілде аралығында өтеді. Осы байқаудың арнайы қонағы «Голос дети» байқауының жүлдегері Ержан Максим болмақ. Айта кетейік, Ержан Максим өткен жылы ұйымдастырылған «Бақытты бала» байқауының жеңімпазы. Тахауи Ахтанов атындағы драма театр сіздерді 15 мамыр сағат 19:00-де «Бір топ алмағаш» атты психологиялық драмаға шақырады. Бұл драма көрерменге туған ауыл, өзі өскен шаңыраққа деген әрбір адамның парызын қайта оралтып, көп ойларға жетелейді. Ауылда науқас баласымен қалған ана мен қалада тұратын балаларының кереғар тілектері жанындағы күйзелтіп, еріксіз мұңға бөлейді. Психологиялық драманы көре отырып, әрбір көрерменнің алдына туған ел ғана емес, туған шаңырақ пен ата-ана алдындағы перзенттік парызы ат ойлап шыға келеді. Көрерменге көп ой салып, жанарына жас үйілтетін осындай шығарма жан дүниенің таза болуына үндейді. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданында күн бұлтты, күндіз 15, түнде 11 градус. Алғадағы температуралық көрсеткіш күндіз 23, түнде 10 градус көрсетеді. Хромтау ауданында да күн бұлтты, термометр бағаны күндіз 22, түнде 8 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 22, түнде 9 градус. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 22 градус көрсетсе, түнде 10 градус. Ақтөбеде көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 24, түнде 10 градус. Өкінішке орай, балаларда неврологиялық аурулар жиі кездеседі. Кейде бұл жүйке жүйесінің айқын патологиясы, ал кейде ата-анасы байқамайтын нәресте денсаулығындағы ауытқулар болуы мүмкін. Тек білікті дәрігер невропатолог аурудың белгілерін бірден байқайды. Сенім клиникасында тәжірибелі дәрігер балалар невропатологы Айтмұханова Нүрия социалқызы күнделікті қабылдау жүргізеді. Педиатриялық неврологқа баруды кейінге қалдырмаңыз. Балаңыздың денсаулығы мен жүйке жүйесіне назар аударыңыз. Алдын ала жазылу үшін 41 51 51 8 702 267 43 93 нөмірлеріне хабарласыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Әйгерім Шыңғысқызы, келесі жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.